Павлодар облысында мемлекеттік бағдарламаның арқасында түрлі кәсіпті игеріп жатқандар көп. Ауыл тұрғындарының басым бөлігі мал басын көбейтуге қаржалады. Ал ата жұртқа Өзбекстаннан қоныс аударған Байқара Ашевтар әулеті малмен бірге бағбаншылықты қолға алыпты. Қыста мал бордақылап сатса, жаз бойы ауылдастарын көкөніспен қамтамасыз етеді. Қыдырәлі Байғарашев Өзбекстанда мақта шаруашылығында жұмыс істепті. 15 жыл бұрын Павлодар облысына көшіп келген ол көлік жүргізіп, отбасына сыраған. Бүгінде 1 гектар жерді қоршап, көгөніс өсіріп отыр. Еңбек қоржанды ауыл тұрғындары мақтан тұтады. Мен бұл істің тиімді болатынына бас кезінде күмәнмен қарадым. Өйткені тұқым қымбатқа түсті. Жер өңдеу жұмыстарына көп шығынданды. Бірақ тынымсыз еңбектің арқасында мол табыс тауып жатыр. Өткен жылы жүгерімен 40 қабат еккен, биыл қарбыз, қызанақ, балғар борышын салды. Жайқалып тұрған жасыл желекке қарап, бұл жердің осыдан бірнеше жыл бұрын қудала болғанына сену қиын. Қыдырәліға тамшылатып суару технологиясын алуда бірінші болып енгізді. Ойдағыны жүзеге асыруға Павлодар аудандық кәсіпкерлер палатасы қолдау көрсеткен. Бастау бизнесті мен курсын оқыдым. Содан кейін мына по низкий процент 6%-тен 3 миллион кредит алдық, кредит берді. Жаман емес, еңбегіміз алдымызда. Деніміз сау, жұмыс істеп жатырмыз. Қыдырәлі Байғарашев топырақ барлық жерде бірдей, су болса жақсы өнім алуға болады деген пікірде. Оны іс жүзінде дәлелдеп отыр. Аз күнде қызанақ піседі. Қазір күніне 100 келі қияр жинап жатыр. Қалаға алып барамыз, тауарлар сатуға, ауылда магазиндерге таратамыз. Сол жұмыс ауыр емес, күнделікті жұмыс. Өзіміз баптаймыз, сыны қараймыз, суарамыз. Қыста мал, жазда көгөніспен айналысатын отбасы үшін бұл үлкен істің бастамасы. Мемлекеттен алған несиені жауып, келешекте үлкен жылжай құрылысын бастауды жоспарлап отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Меницкий, Хабар 24, Павлодар облысынан.